Есімім Айдын. Сәлеметсіз бе, Арша ханым? Иә, сәлеметсіз бе. Айдын, нешедесіз? 38 жас, 39 жаста, кешіріңіздер. 39 жастасыз. Түсінікті. Немен айналысасыз? Негізі өнер саласында. Өнер саласындасыз? Ау? Өнер саласында? Иә, иә. Ән, би, күй, ән актерлік де, шеберлік? Би, күй, соның бәрімен айналысам десем де болады. Түсінікті. Неге Жанна ханым? Жанна ханымға себебі өзім Айта беріңіз. Бір құрметімді білдіргім келді осы кісіге. Осы жерде отырған кез келген қатысушы енді үміткер болып келуге тұрарлық. Әрқайсысы енді бәрі өзінше әдемі.